Қайырлы таң, қымбатты оқырмандарым. Бүгін міне біздің 6-шы күнгі таңғы жаттығуға қош келдіңіздер. Бәріміз оянып, бәріміз жігерленіп, күшке кіріп, өмір сүрейін деп бастасақ, ондай болса плюсті қоя салыңыздар, дауыс жақсы естіліп тұрса. Ал бастаймыз. Бүгінгі тақырыпта мен сіздерге әйелдің энергетикалық обручын айтқым келіп тұр. Әйелдің айналасындағы энергетикалық, әйелдің толық атмосферасы, әйел немен айналысады, ол өмірінде қандай жаттығулар жасау керек плюс қойылды, онда мынаны өшірейін. Енді қараңыздар. Оппа, мына бүгін не болды? Бисмилляхиррахманиррахим. Бәріміз дәрет алып келіп едік, қыздар. Тұрмай қойды ғой мына жерге бір. Бұл бір қызық дүние болды. Бұл бір қызық дүние болды, мынау неге тұрмай жатыр? Телефон. Бір қызық болып кетті өзінен өзі. Мына жерге қоя салайын. Ал бисмилляхиррахманиррахим. Тұра қойшы, жаным, қозғалмай болды. Сен жаным ары қарай бара ғой, бүйтіп бұрылып тұр. Ал кеттік. Әйел адамның айналасында 6 метрге дейін энергетикалық мынандай өзінің нұрын шашып жүреді екен. Нұрын шашып жүре ма, жоқ өзінің жаман энергиясын шашып жүре ма, 6 метр жаттап алыңыздар. Сонда сіздің айналаңызда, мысалы, радиусыңыз 6 метр, сонда диаметріңіз 12 метр, сонда сіздің энергияңыз бүкіл үйге, өзіңіз тұрып жатқан үйге шашылып жатады екен. Енді сол энергияның ішінде күйеу, бала, өзіңіздің бала шағаңыз барлығы болса, әйел вообще супер женщина болады екен. Біздің ең басты, ең бірінші ойлайтын, ең бірінші өзімізге кіргізіп алатын кәдімгі энергетикалық балаларымыз өзіміздің сол радиустың 6 метрдің ішінде болу керек, және күйеуіміз де сол 6 метрдің ішінде болу керек. Күйеу сол 6 метрден шығып кетті деген болды ма, уже все измена болады екен. Бала 6 метрден шығып кетті ма, ол все сені уже тыңдамайды екен. Сондықтан біздің энергетикалық обручқа қай кезде бала кіреді, қай кезде күйеу кіреді, қай кезде әйел өзін жақсы көрген кезде кіреді екен. Әйелдің жүрегінен махаббат деген флюидалар атқылаған кезде кіреді екен. Сондықтан бүгіннен бастап өзімізді сол энергетикалық обручымызды жақсы жақсартатын боламыз. Енді қараңыздар, сол 6 метрде сізде өмір сүріп жүрген адамдарды әйел адам өте қатты жақсы көру керек екен. Өте қатты. Ол 6 метрдегі адамдарды жек көрген кезде әйелдің өмірінде проблемалар болар екен. Кеше мен ақыл керек деген айдармен қазір сіздердің келіндердің, жас келіндердің көптеген хаттарын қойып жүрмін. Парақшама уже екінші рет қойдым. Сонда мен байқағаным, дайрек жаңа комментарийді оқып отырсам, түсінгенім көп келіндерде енеге деген ненависть, қайын жұртқа деген жек көрушілік, қайын жұртқа деген тұрғына маған некомфортна болып тұрған қарашы мына жерде. Қайын жұртына деген, жаңағы немесе күйеуіне деген, тағы басқа біреуге деген бойында өте қатты негатив көп екен. Кетіп қалу керек, оның барып бытшытын шығару керек, оны деген жаңа шашын жұлу керек, оны бүйту керек, сүйту керек деген адамда қандай да бір негативтер өте көп екен. Енді мен сіздерге бүгін өзім келін ретінде, мен бір әулеттің ең кіші келінімін. Менің жаңағы қайын жұртым үлкен кәдімгі отбасы. Абысындарым бар, кәдімгі қазақтың тура сіз секілді сондай бір үлкен отбасының келінімін. 20 жылға жуық енеммен тұрған, бірге тұрған, одан кейін арасында бөлек біз қалаға кеткен кездер бар. Осының бәрін мен білемін. Қазақтың отбасында не болып жатқанын, қалай болып жатқанын шын өзім бойымнан өткізгем. Сол үшін мен сіздерге, келіндерге айтатын бір мықты бүгін ақылымды айтайын. Егер мені тыңдасаңыздар, тыңдар құлақ болса, қымбатты келіндер, ене деген мина. Соғыс кезіндегі мина бар ғой, жарылып кететін бомба. Ене деген мина. Енеге тидің ба, бітті өмірің жарылып кетеді. Оны білмейін, жазып қоясыңдар ма, қалай бір жерлеріңе кіргізіп қоясыңдар ма. Енеге тиді ма, мына келін деген, білмеймін, қандай да бір негативпен тиді ма, все, ана мина жарылып кетеді. Соғыс кезінде, мысалы, немістер жаңа миналар тығып кеткен, соны солдаттар жаңағы миналарды искательдермен іздеп, немесе ары қашып, оны бақылап, мысалы, жоламаған е. Енеге тимеңдер, келіндер. Вообще енеге тимеңдер, ене деген мина жаттап алыңдар, жарылып кетесіңдер. Өмірлерің вообще жарылып кетеді. Өмірде келіннің, әйелдің, қазақ әйелінің өзінің миыңа сақтап алсаң, білмеймін, бұны деген дұрыс деп
өзің қабылдайсың ба, жоқ деп қабылдайсың ба. Но мен сізге айтып отырмын ғой, мен кәдімгі үлкен отбасының ең кіші келінімін. По сути, мен ауылда енемді бағып үйде отыратын әйелмін. Бірақ енді мен үйде тұрып жатқан жоқпын ғой. Себебі жаңағы өстік, өндік, Астанаға келдік. Енді көп отбасыларда сондай болып жатады. Өздері баталарын беріп бізді Астанаға шығарып салды. Сондықтан адам енесінен баталу керек. Келін енесінен баталу керек. Вообще енеге тимеңдер. Енеге тидің ба, бітті батима. Өмірің сорақы болып кетеді. Осы әңгімені мен сіздерге бұрында айтқам. Лилиан Туға Малайзияға семинарға барған кезде, Лилиан Ту 75-те, шешесі 95-те ба, уже 100-ге қақпаған кісі. Сол кісі жаңағы 95-тегі шешемді бағам дейді, енемді дейді. Сосын прям Құдайдан молюсь дейді, ана енем өл қамаған дейді. Неге десем, мен басқа нәрселерді дейді, вложение дейді ғой, мысалы, банкке инвестицияға ақша салам дейді. Фирмаға өзімнің ақшаларымды салам, қандай да бір нәрселерді салам. Бірақ дейді, ең күшті инвестициям дейді, Вселенныйға, мына нәзік әлемге бір қандай да инвестициям, ол менің ене бағуым дейді. Малайзиядағы кәдімгі дейді, қазақ емес, ешқандай емес, кәдімгі басқа ұлт мұсылман емес, сол кісі айтқан кезде мен вообще в шоке болдым. Қалай бол деп. Сонда ол кісі айтады, ененің батасын алған кезде сенде бүкіл өмірде вообще ешқандай бұрт деп өмір сүрмейді. Не деді? Саспайсың. Бұрт демейсің, өмір сүресің. Сенде прям жизнь кайф болып кетеді өзінен өзі. Но бізде былай ғой, мысалы, кішкентай кезімізден бізде басқаша көзқараспен өсеміз. Біздің мамамыз өзінің енесімен дұрыс моделін көрсетпейді, өзінің дұрыс несін көрсетпейді. Кішкентай кезінен мамамыз өзінің қайын жұртын жамандайды. Бізде қыздарда сондай бір негативпен өсеміз. Бірақ негізгі табиғаттың заңы, мына бір ерекше нәзік әлемнің заңы, мен сіздерге енді өзімнің бойымнан, мен мысалы 25 жылға жуық уже келін болып қалғандықтан, мен 22 жыл, 23 жыл болдым, Камиля қанша толды. Сонда менің өзімнің ойыма осы өмірімді анализ жасап түсінген нәрсем, ене деген мина. Вообще тимеңдер, вообще бір сөзің тиіп кетті ма, все, мина жарылып кетесің. Ол өмірің ертең бір күні кредит болып келеді, бір күні ол ауру болып келеді, балаң бірдеңке болып қалады, мысалы Құдай сақтасын. Бірақ сен оны түсінбейсің де, сол ене деген минадан жарылып жатқаныңды. Өзіңмен өзің, менің өмірімде қарыз болып кеттім, мен бүйтіп кеттім, деп страдать етіп жылап жүресің, или там күйеуім измиять етіп кетті деп. Бірақ бәленің бәрі сол енеден келгенін түсінбейсің. Себебі ене деген ол ана. Ана жүрегі по-любому ол өзінің балаларына жақсылық тілейді. Мейлі сенің көзіңше ол жалмауыз бабайға, ол кім болса да, но ана ол мама. Сен мысалы өзің кішкентай, ол енді бүкіл шариғатта да, бүкіл қазақтың салт дәстүрінде де, бәрінде де айтады, но сен психологиялық менен тыңдасаң, байығың келе ма, бақытты болғың келе ма, ауырмай өмір сүргің келе ма, ене бақ. Сосын мынандай нәрсе ғой, мен баққым келмейді, түрін көргім келмейді, видеть не могу, ананың түріне хоупоно-поно айтайын десем айтқым келмейді деп айтасың ба? Ененің, когда мына үш пыны енеге қолданған кезде, понятие, принятие и прощениені қолданған кезде, сенің өмірің кайф болады. Сен, когда сол, мен ана жыл бірінші күн айтқан болатынмын, өзіңнің тұрған жеріңнен көшіп кету үшін, мысалы сен общежитияда тұрасың, общежитияны жек көресің, жыртылған полдарын, керегесін, сырый стенасын жек көресің, прям-прям. Көргің келмейді, хочешь куда-то в двухкомнатную, там, байтеректің түбіне кеткің келеді. Пока сен сол общежитияны жақсы көрмегенше, сен ол жақтан кетпейсің деп айттым ғой. Тура солай, сен айналаңдағы бағанағы 6 метр обручындағы адамдарды понимать етіп, прощать етіп, принимать еткен кезде ғана сені Алла Тағала сенің энергияңнан саған ұнамайтын адамдарды алып тастайтын болады. Ұнамайтын болғанда ты должна это ее принять полностью. Мысалы сен общежитияда тұрып жатсың, сені Құдай бүгін сол общежитияға тұрғызып қойды. Мейлі ол сырист болсын, мейлі ол таптар көше болсын, таптар бір төрт жаңа квадрат жер болсын, бірақ сен соған бүгін Алла Тағала сені сол жерге жатқызып тұр ғой. Сен оны жақсы көр, мұны желден, мынандай суық күннен ол сені қорғап тұр. Бүгінгі сенің кровь дейді ғой, бүгінгі сенің жатқан жерің сол жер. Сондықтан 40 градус суықта далада жатқан жоқсың. Әйтеуір 20 мың, 30 мың төлесең де әйтеуір бір панаң бар ғой. Сол панаңды, бас панаңды өліп жақсы көр. Сол кезде Құдай саған үлкейтіп бере береді. Және соны сылап сипай бер. Жүріп беттегенде бұдан арман қалдыра берме, жақсы көрмей жаңа ғана жер бүйтіп кеткен деп. Керісінше қолыңнан не келеді? Кішкентай звездка әкеп бірдеңкесін боясаң да, ана стеналарды прям шүпіт етіп жақсы көр. Как будто Құдай саған 200 квадрат бәйтеректің жанынан үй бергендей.
ана кішкентай ғана 6 квадратыңды шын жүрегімен әйел өзінің 6 метр радиусындағы адамдарды, нәрселерді, үйді, дүниені жақсы көрген кезде әйелдің өмірі фук ракета болып шығады екен. Сондықтан сенің 6 метріңде қаз енең, қайнатаң, тағы біреу, заловкаң, басқа итің, мысығың, күшігің бәрі жүрмі, соларды пока сен жақсы көрген кезде ғана сен сол энергиядан жоғары қарай көтерілесің. Пока ты их не полюбишь, не примешь, не простишь, все, бітті батима. 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл, 50 жыл, 90 жыл, 100-ге келіп енең өлмей қояды, қасында тұратын болады. Мыңға кеп өлмей қалады бұл. Сондықтан сенің енді арманың сол, мен кеше келіндермен дайректе неше түрлі хаттарды оқыдым. Сұмдық енді. Сұмдықтың сұмдығы. Ананы оқысам, адамдар как они друг другу прям өлім тілеп атыр. Ол өзімізге біреуге өлім тілегенше өзіңе өмір тіле дейді. Ол өзімізге біреуге өлім, өзіңе ауру болып келеді. Сондықтан бүгін мен сіздерге айтатыным, келіндер, ене бағыңдар, ене жақсы көріңдер. Сол кезде өсесің, сол кезде балаң сенің Америкаға оқуға түседі, сол кезде балаң сенің Назарбаев университетіне оқуға түседі, сол кезде сенің қызың күшті күйеу балаға келеді, сол кезде сенің ұлың жақсы келін алады. Это бір ұзақ келетін процесс. Ол мысалы сен қазір келін болып түстің, 2 жыл болып тұрып жатсың, қазір сен оны айта алмайсың, потому что балаң бір жаста, ол қашан өседі, ол қашан адам болады деген, иә. Бірақ өмірдің қандай да бір жаңағы траекториялары саған сол нәрсені алып келген кезде сен ойлайсың, мә, менің осы менің любовіма, осы менің добротама, осы нәрсе маған келген екен деп ойлайсың, иә. Сондықтан жаңағындай енеге тимеңдер, ененің затына тимеңдер, ененің посудасын лақтырып тастамаңдар, ененің зат, вообще ене деген нәрсе мина деп жазып алыңдаршы, мина. Оған кетпеттің ба, өмірің қор болып кетесің. Прям енді мен бір жаңағындай енелердің жағында емеспін, себебі мен ене емес, мен келінмін қазір, иә. Мен наоборот келіннің сөзін сөйлеуім керек. Бірақ это выгодно. Самое выгодное вложение — это вот жаңағы енеге құйған вложение. Маған Лилиан Ту Малайзияға барып осыны оқып келіп өзімнің өміріме жасап, мысалы мен енді по секрету айтайын, жаңағы бүкіл Қошмамбетте көріп отырған шығар. Мен мысалы қай кезде Астанаға көшіп кеттім, когда я свою свекровку поняла, приняла, простила. Жаным, мен сенің Астанаға тұра алмайды екен, мен ана басқа балам үйінде тұрамын, сен бара бер, шыға бер, жасай бер, ханым боласың ба, жаным боласың ба, өзің біл, деді. А до этого я жила там. Вот осыдан менен урок алыңыздар, кәдімгідей полюбите, примите, простите, қабылдаңыздар, жақсы көріңіздер және түсініңіздер, түсінуге тырысыңыздар самое главное. Енді бүгін мен мынандай бір әңгіме айтқым келіп тұр сіздерге. Енді күнделікті лекциям, сосын практиканы айтып жатырмын. Маған бүгін мына бір неудобство болып тұр да, біресе күн түсті, біресе қисық болды, біресе қасым ағарды, біресе шашым ағарды, мына жерден бір әдемі болмай тұрмын да өзім. Әдемі болып сөйлеп тұрсам мынау үш едім өзіме. Мен мысалы маған көбісі айтады, у тебя приступ отличницы деп. Көп адам айтады, у тебя приступ отличницы, сен деген посттарыңнан ақ көрініп тұрады, жаңа таныстар айтады, қандай да бір құрбыларым айтады, қасымда жүрген адамдар айтады, у тебя приступ отличницы, сен деген бәрін бүйтіп жасағың келеді, сөйтіп жасап таңғы сағат 7-те адамдарды оятып алып тұрғызғың келеді, жаңағы бүйтіп күйеуге жақсы бол, анаған жақсы бол, бәрін бүйтіп ал, сенің уже қызыңның өзінде приступ отличницы, сенің балаң да приступ отличницы. Мен айтар едім, иә, бұны бір жалқаулар осыны шығарған ғой деймін деп айтамын да, приступ отличницы дегенді өздері двоечниктер ойлаймын да, сөйтіп шығарған шығар. Маған ұнайды приступ отличницы болған, себебі троечниктер, двоечниктер мен преступниктер деп ойлаймын. Кәдімгі күнәһарлар деп айтсам енді совсем қатты кетіп қалатын шығармын, но олар например мысалы медсестра, врач, троечник. Врач-троечник, медсестра-троечник. Дұрыс университетте оқымаған медик, иә, операция істеп жатыр. Например, операция жасаған кезде неше түрлі мынандай тампондар болады. Кесарево жасаған кезде мысалы 7 тампон қояды, қанды ағып тұрмаған, мысалы любой бір жүрекке операция жасасын. И бір кезде жаңағы двоечница, медсестра көзі аларып тұрады да 7 тампон емес, 6 тампон алып шығады, потому что ол қан болып тұрады да, ол көрінбей қалады, ана етпен бірге, маймен бірге. И двоечница дұрыстап жаңағы жетіні есінен шығып кеткен, потому что она двоечница или троечница. Мен жетеу салды, алтау салды екенмін дейді да, 6 тампон шығарады. И ананың ішіне врач алады да тігіп жібереді. Врач та двоечник, троечник, қарамайды. И содан не болады? Адамның ішінде жаңағы ірің басыда болады, бірдеңке болады, адам өледі. Міне, двоечник деген он преступник, троечник деген он преступник. Или мысалы СТО жаңағы машинемді апардым, шинамды, дөңгелегімді жасадым, дөңгелегімді дұрыс емес қылып, дискімді дұрыс емес қылып қойып берді, двоечник. Жаңағы 6 шуруп тұрған, 6 шурупты дұрыстап санамады, жалқауланды, ерінді, 5 шуруп іліп берді, все, не болды? Жолда авария болды, адамдар өлді. Вот
троечниктарды мен преступниктарды деп ойлаймын. Так что енді бұл менің жеке субъективті мнением. Ешкімге құймай, мысалы, маған да құйып тастайды, ол сен преступ отличницасың, сен бүйткенсің, сен таңғы сағат 7-те тұрып бүйтесің, сен өміріңді бүйтесің, сен жыпылдақ қағасың. Вот жыпылдаймын. Потому что мен Германияға бардым. Шетелдерге бардым. Қанша жерлерге бардым. Көп адамдарда мына орыстың өзін, иә, мысалы, бүгін кино көріңіздерші, Время первых деген. Беляев деген космонавт, мына 65-ші жылы Восход деген ракета Гагариннан кейін ұшқан. Гагариннің өмірін қойыңыздар, YouTube-тан тыңдаңыздар. Время первых-та, мысалы, қалай орыстар 65-ші жылы открытый космосқа шыққанын көрсетеді. Адамның көңіліндегі жүрегін көрсетеді. Вот пятерочник, Кораблев деген жаңағы беске оққан отличник. Барлық нағыз ракетаны бәрін жасап, вот оқыған білімді, беске оқыған адам өмірді көріп жатыр. Өмірді сүріп жатыр. Адамдарға жақсылық әкеп жатыр. Адамдарды емдеп жатыр. Мысалы, сол спутникқа ұшып, сол орыстар сол кезде барып, мына GPS-тарды, жаңа спутниктарды қойғанның арқасында біз қазір мына Wi-Fi-мен отырмыз. Әкесе отыратын едік баяғыдағыдай, киіз үйде ләйлім шырақ болды. Сондықтан мен ойлаймын, өмірді двигают эти вот именно приступ отличниктар. Сондықтан мен двоечниктарды, троечниктарды вообще наоборот, приступ троечника это самый ең жаман нәрсе, дүниедегі ең жаман нәрсе. Сондықтан бүгін сол киноны көріңіздер, мен көбінесе кинодан вдохновление аламын, көбінесе кинодан қатты өзіме сондай бір жаңағы арбер өткен адамдардың бәрі маған бүйтіп қарайды, мынау не істеп жатыр деп. Сондықтан бүгін сол киноны көріп, өздеріңізге Гагариннің интервьюін қараңыздар, Беляевтің интервьюін қараңыздар. Вот космонавттар нағыз өзінің ішкі бір жалқаулығын, ішкі қорқынышын жеңген адамдар. Открытый космосқа прям просто ракетаға ұшып кету деген, это шынымен біз не то что ракетаға ұшу, біз тіпті жаңағындай күнделікті бір нәрселерді жасаудың өзі бізге өте-өте-өте қиын болды. Ал енді бүгін мен сол сіздерге именно приступ отличницы айтқым келген. Приступ отличницы ол деген сенің өміріңде айналаңда бәрі бес болу керек. Сенің денсаулығыңда, сенің жаңағы тамағыңда, үйіңде, жұмысыңда барлық нәрсе бес болу керек. Мен ойлаймын, мені оқитын қыздардың көбісінде приступ отличницы бар деп, иә. Енді қараңыздар. Кеше бір нәрсені оқып қалдым да, біреу айтады, жасың 40-45-ке келіп, дейді, таңертең оянған кезде еш жерің ауырмаса, если тебе 50 лет, дейді, и ты проснулся утром, и ничего у тебя не болит, значит, ты умер, дейді. Қазір сондай заман болып кетті. Құдай кешірсін, енді мына вирус дедік, анау дедік, әндеріміз сырқырайды, бауырымыз ауырады, басымыз ауырады, балтырымыз сыздайды. Сондықтан мына жаттығулар, таңғы жаттығулар, сіздер өздеріңізге, білмеймін, приступ отличницы құясыздар ма, қай жеріңізге не құясыз, таңертең тұрып жасау керек. Өзіңді-өзің прям тұрғызып жасаңыздар. Олар өте керемет нәрсе. Таңертең демалудың өзі, таңғы ауамен демалудың өзі, өзіңе қандай да бір осы таңғы ауадан кейін өздеріңізге бір нелер жасаңыздар. Бүгін енді мен көп сөйлеп кеттім. Мен қазір сіздерге жаңағы мен кеше айтқан болатынмын, маттарыңызды, йоганың ковриктарын алып келіңіздер деп. Бүгін міне мен өзім мына жерге алып үйден таңертең жаңа 10 минут жаңағы өзімнің йога ковригімді іздедім, бірақ мен бүгін мынандай таппағаннан кейін наумды көтеріп келдім. Так что сіздерде осындай бір плетті көтеріп келдім, сіздерде енді сондай плеттарыңызбен отыра берсеңіз, жоқ, өстіп отырдың. Плеттарыңызбен әйтеуір не бар, кеше айтқан болатынмын, осындай нәрселеріңізді алып келіңіздер деп. Енді менде мынандай ғажап дәптер деген бар. Осы ғажап дәптер 90 күнге арналған. Мен күнделікті, егер сіздерде болса, осы ғажап дәптерді алып шығыңыздар, болмаса, дәптерлеріңізге мынандай сызықтарды сызып алыңыздар. Таңғы тілек, алғыс айту, арман тілектерім, әр айда сыйақы ретінде мен осынша ақша аламын. Осыны суретке түсіріп алыңыздар да, менімен бірге таңертең осы үш графаны толтырыңыздар. Таңғы тілекке не жазамыз? Бірінші датаны жазасыздар, мына менен алсаңыздар тіпті керемет, ғажап болады, күшті орындалады деп айтып қояйын. Менің жаңағы сторисқа салатын номерлерімде, кітап сататын номерларымда сіздерге почтамен әкеп береді қыздарда, өзі бүкіл Талдықорған, Қызылорда, барлық қалаларда ондай нелер бар менің кітаптарымды сатылатын жерлер. Енді таңғы тілекке өзіңіздің өміріңізде болмай жатқан, мысалы, сіз бөпе туғыңыз келеді, армандайсыз, бала туғым келеді деп, өзіңіз сол балалы болғысы кеп жүрген айналаңыздағы бір қызды аласыз. Мысалы, сіздің айналаңызда Айгүл, Майгүл, Чайгүлдер бар. Тура сіз секілді бала туғысы кеп жүрген. Сіз өзіңізге тілемейсіз. Таңғы мына үш тілекке, таңғы тілекке. Біріншісіне, я Алла Тағалам, менің құрбым Айгүлге Астанадан үй бере гөр. Мысалы, үй алғым кеп жүрсе. Я Алла Тағалам, менің құрбым Майгүлге
шекес торсықтай ұл бере көр. Я Алла тағала, менің құрбым жаңағы Шайгүлдің күйеуін керемет қызметке орналастыра көр. Өзіңнің шарманыңды айналаңдағы өзің емес басқаға тілейсің. Өзің емес басқаға тілеген кезде всегда орындалады. Всегда. И оны, мысалы, менде мына жерде Шайға арналған, 90 күнге арналған. 90 күн бойы жазасын. Таңертең бір 2-3 минут. Кейін менмен тіпті таңғы эфирлерге шықпасаңыздар да, төсегіңіздің басыңызға ручкамен қойып қоясыз. Таңертең ояна саласыз да, әлі жуынбай, оразаңызды ашпай, дәретіңізді алмай, просто ояна саласыз да таңғы тілек жазасыз. Таңғы тілекке жаңағы өзіңіздің, мысалы, үш арманыңызды ойлайсыз да, сол үш арманыңызды құрбыңыз, қайынсіңіліңіз, туысыңыз, көршіңіз, любой, тура сіз секілді армандап жүрген бір әйелді аласыз да, соны жаза бересіз. И ол адам, егер сол сіз үй алып кетіп жатса, балалы болып кетіп жатса, күйеу жұмысқа тұрып жатса, басқа біреуді аласыз. Но міндетті түрде сізде орындалады. Екінші графа алғыс айту. Кешегі күнге алғыс айту. Мысалы, бүгін 15 июль болса, 14 июльге мен мысалы кеше спаға бардым, оншаға. Сол үшін рахмет. Кеше мысалы қандай да бір көйлек сатып алдым мысалы. Соған рахмет. Кеше күйеуім маған гүл әкеп берді. Соған рахмет. Сондай-сондай өзіңнің күнделікті бір жаңағы алғысыңды айта бересің. Таңғы тілекті қайталауға болады. Мысалы, жаңағы Айгүл балалы болып кеткенше жаза бересің, немесе өзің балалы болғанша жаза бересің. Ал енді алғыс айтуды қайталамау керек. Күнделікті новый алғыстар айтасың. Үшінші арман тілектерім деген графа бар. Бұл міне. Жаңа мен сіздерге көрсеттім. Міне. Таңғы тілек, алғыс айту, арман тілектерім. Осы арман тілектеріме сіздер не жазасыздар? Мына адамдар неге қаптап кетті? Арман тілектеріңізге өзіңіздің хочу, хотелкаларыңызды жазасыздар. Я хочу, мысалы, Құралай ханның үстіндегі бархат костюм. Я хочу в Астану, я хочу в Малайзию, я хочу Мальдиви деген секілді өзіңіздің арман тілектеріңізді оны қайталай берсеңіздер болады. Қайталанбайтын тек қана таңғы тілекті, мысалы, 90 күн, 30 күн, пока сізде орындалып кетпегенше жаза бересіз. Сосын әр айда сыйақы ретінде мен мынанша ақша аламын. Өзіңіздің қазіргі тауып жүрген ақшаңызды ровно 2-ге көбейтіп жазасыз. Иә? Бұл енді Шамиль Аляутдиновтың формуласы. Ал енді мен сіздерге Брайан Трейсидің формуласын айтайын. Бизнесмендер, өсем, өнем деп жүрген адамдар, өзгерем, осы ақшаны көп табам деп жүрген адамдар, өзіңіздің тауып жүрген ақшаңыздың қасына 1-0 қоясыңыз. Соны жазсаңыз болады. Мысалы, қазір сіз 50 мың теңге алып жүрсеңіз зарплата, қасына 0-ды қосасыз 500 мың теңге. Әр айда сыйақы ретінде мен 500 мың теңге ақша табамын. Көбейту үшін, өміріңізді өзгерту үшін. Ал енді мен сіздерге қолда жаңағы төсеген маттарыңыз болса, аспанға қарап, жұлдызды санап, осылай жата қалыңыздар. Бұл деген йогада шавасана деген кәдімгі асана. Асана деген әртүрлі жаңағындай бір нелер болып жатады. Сонда шавасана деген осылай жатқанда сен, значит, бір кәдімгідей жаттығу жасап жатсың деген сөз. Сондықтан бәріңіз шавасанаға жатыңыздар, жұлдыз болып қолдарыңызды жайып, мен жатпай-ақ қояйын, мен айтып отырайын. Қазір Асема, Әсем, телефон берші. Қолдарыңызды жайып, прям жерге жатыңыздар. Мен қазір музыкамен кішкене медитация жасайым. Сіздерге бұл өте таңғы, өте керемет жаңағындай демалыс болады. Видео жасасаңыздар да, далада телефон, неңді, телеграмдан маған кішкене бір музыка қойып бере салшы. Телеграмдашы мен, дизлайк. Өзім тауып алайын бір музыка. Ал енді бәріңіз жатып, мына жер ана деген бүкіл жамандықты, негативті сорып тұратын бір керемет енді. Мен өте қатты жерімізді өте қатты жақсы көремін. Сондықтан қазір жерге жатқан кезде прям астыңыздан как будто бір пылесос секілді бүкіл негативті, бойыңыздағы вирусты, бойыңыздағы қандай да бір жаман энергияны барлығын алып, сорып тұрып алып жатыр деп есептеңіз. Міне сіз жатырсыз, прям жерге как присоска секілді жабысып қалыңыз. Как будто сіздің артыңыздан миома, киста, бойыңызда не бар, вирус, ангина, барлық нәрсені жер ана прям сіз жабысып қалдыңыз жерге. Сөйтіп представлять етіңіз. Ал енді қазір көздеріңізді жұмыңыздар. Кішкене комментарийді қосайын, музыка, мынау не бәрі жақсы естіліп тұрса жаза қоясыздар. Бірақ медитацияға кіріп, қолдарыңызды жазбай, кеш ұйықтағандарыңыз, ұйықтағып оқып, демалғандарыңыз, релакста жатқандарыңыз өте керемет. Терең демаламыз, ауаны мұрнымызбен тартамыз. Дауыс пен музыка жақсы естіліп тұр ма? Себебі медитацияға прям ештеңке сіздерге кедергі болмай, таза кіргендеріңіз өте жақсы. Мына таңғы табиғатты, таңғы ауамен медитация жасау өте тамаша.
терең демаламыз. Ауаны кіргіздік, ауызбен шығарамыз. Үйде де болады, үйде жасауға болады. Дауыс жақсы естіліп тұр ма? Мына музыканың дауысы жақсы естіліп тұрса. Ал енді жатыңыз. Аға күшті болса, онда комментарий жазбай-ақ қойыңыздар. Кәм 5 жұлдыз болып, мына қолдарыңыз. Бұлай, мына аяқтарыңыз 5 жұлдыз, осылай жатыңыздар. Көзіңізді жұмыңыз. Көздеріңізді жұмамыз. Көздеріңізді жұмып, терең демаламыз. Таза ауаны ішке тартамыз, мұрынмен шығарамыз. Ал енді басыңыздан бастап башпайыңызға дейін таза ауаның терең кіріп, әрбір клеткаңызға, тамырыңызға кіріп жатқанын елестетіңіз. Жоғардан Алланың нұры сіздің әрбір мүшеңізді, тамырларыңызды тазалап жатқанын елестетіңіз. Жер ана, қасиетті жер ана, сіздің 12 мүшеңізден, 62 тамырыңыздан қысылған, қиналған, ауыртпалық толған барлық негативті энергияны, вирустарды, керек емес клеткаларды алып тастап жатқанын, шаң сорғыш секілді жер ана сорып жатқанын елестетіңіз. Беріңіз жер анаға, қай жеріңіз ауырып тұр? Бүйрегіңізде өт жолдары, асқазан, тамақ, басыңыздың сақинасы, барлығын жер анаға тапсырып тастаңыз. Шын жүрегіңізбен дәл қазір, шын көңіліңізбен жүрегіңіздегі ауыртпалықты, қайғыңызды, қиындығыңызды, миыңызда қандай ауыртпалық тұр, адамдарға деген ашу, ыза, өкпе, реніш, барлығын шаң сорғыш секілді жер ана сізден алып, қабылдап, сіңіріп жатыр. Керемет бір тазалықты, Алланың нұрымен құйылып жатқан энергияны сезініп, басыңыздан башпайыңызға дейін тағы бір рет терең демалыңыз. Мұрынмен демалып, ауызбен шығарамыз. Енді оң қолыңызды маңдайыңызға қойыңыз. Маңдайыңызға қойып, маңдайыңыздағы қандай да бір сор, қиындық, осы маңдайыма жазылған ауыр тағдыр, барлығын алыңыз да жер анаға беріңіз. Көзіңізді ашып, менен көрсеңіз де болады. Маңдайыңызды былай сипап, маңдайыма осы уақытқа дейін берілген қиындық, сор маңдаймын, Құдайым-ай, осының бәрі маған қайдан берді деп күні бойы ойлап жүретін болсаңыз, маңдайыңызды алып жер анаға беріңіз. Бүкіл жамандықты басыңыздан бастап, башпайыңызға дейін қай жеріңіз ауырып тұр, алып шықтаңыз өзіңізді, тастаңыз жер анаға, беріп тастаңыз. Денеңізден, басыңыздан бүкіл қиындық, ауыртпалық, осы жүрегіме түскен ауыр, осы қасірет бәрін осы уақытқа дейін көзіңізден, көзіңіздің жасын жылаған, қиналған барлығын алып жер анаға беріңіз. Жер ана өте қасиетті, өте кең, қанша нәрсені бізге беріп жатыр, нәрін беріп жатыр. Көзіңізден, құлағыңыздан бүкіл қандай да бір ірің ағады, ауырады, қиналдым, тамағым, сөйлей алмаймын, ангинам, бүкіл бойыңыздағы жаман иіс беріңіз жер анаға. Сорып алшы жер ана, менің бойымды, денемді, тәнімді тазалап, Алла тағалам, өмір сүруге күш берші. Тастаңыз бәрін жер анаға. Астыңыздан шаң сорғыш секілді сорып жатқан бүкіл бойыңыздағы, жатырыңыздағы жамандық, қиындық беріңіз бәрін. Маңдайыңыздағы осы уақытқа дейін тағдырдың жазған қиындығы, жылаған көз жас бәрін алып тастаңыз. Бәрін беріп тастаңыз. Шықтаңыз өзіңізді.
итеріңіз, бүкіл қиындығыңызды, бүкіл жамандығыңызды Алла Тағалам алшы, тазалашы мені, бүкіл жамандығымды өміріме тап-таза, жаңа құралайды, жаңа өмірді берші, жаңа нұрыңмен нұрландыршы, мына жоғарыдағы қуат көзіңізден, еңбегіңіздің тұсынан Алланың нұры құйылып жатқанын, сіздің көзіңізді, мұрныңызды, барлығын, дене мүшелеріңізде қандай қиындық бар, соның барлығын алып тасташы Аллам деп. Өзіңіз жатыңыз былай, жұлдыз болып, мына аспанға қарап, көзіңізді осылай жұмып, кәдімгідей былай тазалаңыз да былай, жер анаға беріңіз, барлығын. Бетіңіздегі ұнамайтын безеу болсын, секпіл болсын, барлық жамандықтың бәрін, ұнамайтын нәрсенің бәрін жер анаға беріңіз. Содан кейін жақсылап тұрып өзіңізді терең демалыңыз тағы да. Ауаны мұрныңызбен кіргізіп, аузыңызбен шығарыңыз. Мұрнымен таза ауа кіріп жатыр. Бүкіл мына өсімдіктерден, табиғаттан барлық жақсылықты қабылдап, жер анаға беріңіз. Егер де менімен бірге осылай таңғы сағат 7:30-да тұра алмайтын болсаңыз, осы YouTube-та барлық эфирлер сақтаулы тұратын болады. Күндіз қандай бір тауға барсаңыз да, үйдің жанындағы аулаға барсаңыз да, күндіз жасап мына техникаларды жасаңыз. Өміріңізге көп көмек беретін, тазалайтын керемет процесс. Жер анаға қазір жатып, бойыңыздағы, өміріңіздегі қиын оқиғаларды, осы уақытқа дейін сізді қинаған, жүрегіңізді қинаған барлық жаман оқиғаларды өзіңіз жаңағындай өзіңіз кешіре алмай жүрген оқиғаларды барлығын жер анаға тапсырып тастаңыз. Енді қазір мен сіздерге бір керемет жаңалығымды айтайын. Ертеңнен бастап менде сайт ашылады. Сол сайттың ішінде менде бүкіл осы уақытқа дейін болған онлайн сабақтарым қойылады. Бағалары өте приемлемі, 3000 теңгеден, 2000 теңгеден медитацияларым сатылатын болады. Сол медитацияларды мен сіздерге қазір көрсететін болам, кішкенесін ғана, иә. Сол сайттан алып, осындай табиғатқа шыққан кезде, осындай жерлерде сіздер кәдімгідей өзімнің аудио жаңағындай профессионально нелермен жасадым. Соны сіздерге бір көрсете салайын. Өте керемет. Сол сайт ашылған кезде өздеріңіздің бұрынғы менің медитацияларымды білетін болсаңыздар, міне, қазір мен сіздерге көрсетіп жіберейін. Осындай сайт болады, міне. Әкені кешіру медитациясы. Қымбаттыларым, қазіргі болатын медитация әкемізбен ара қатынасымызды реттеу. Туған әкемізге деген қандай да бір өкпе, реніш, қиындық болса, дәл қазір жүрек талып тұр. Жүгіре басып ішке, өз бөлмеңізге, өз төсегіңізге келдіңіз. Мына денсаулық медитациясы, жаңару медитациясы. Амансыздар ма, қымбатты оқырмандарым? Қазіргі болатын медитация адам жанын жақсылыққа жаңартып, санасын трансформациялайтын, адамды ерекше көңіл күй. Міне, осылай болды. Енді мен барлық эфирлерімді, жаңа онлайн сабақтарымды сайтқа әдемілеп жүктеп қойдым. Профессионально жазғызып, медитацияларымды сайт ашылған кезде Инстаграмға, сторисқа салатын болам. Сондықтан прям өзгеріңіздер, өсіңіздер, өздеріңізді өздеріңіз жасаңыздар. Өмір шынымен ғажап. Өмірде болып жатқан қазіргі қиындық, қандай да бір сізді қазір қинап жатқан ақша жағынан болсын, денсаулық жағынан болсын, ол сізді өсіруге айналған. Сондықтан өсіңіздер, өзгеріңіздер, қай жерден қандай жақсы ақпарат келеді, соған алдыға қарай ізденіп, тырысып, алдыға қарай өсуге тырысыңыздар. Ал енді кеше маған
бір кісілер айтыпты, әйел адам бата беруге болмайды, анау-мынау деп, бұл таңғы тілек деп қабылдаңыз. Кез келген, мына адам өсем, өзгерем деген кезде, қандай да бір жағдайлар жасаңызды, кедергілі көп болады. Себебі шайтан адамды артқа қарай тартады. Менің көзім ұнамауы мүмкін, менің сөзім ұнамауы мүмкін, менің отырған жерім ұнамауы мүмкін, немесе бүгін құралай дұрыс емес сөйледі деп, менің сөзім дауындыларыңыз мүмкін. Мен сіздерге тек өсіруге, санаңызды трансформациялауға бір кішкене де болса үлесімді қосып, ақпарат әкелген бір себепші ғана қызбын. Менің өмірімді ешқандай жаңада бір тергеудің, менің бетімді көрудің, сөзіме бірдеңкеге араласудың қажеті жоқ. Кәдімгідей өзіңізге жаңағындай бір 80%-ын алыңыз да 20%-ын өзіме беріп тастай салыңыз жамандығым. Әрдайым мен кез келген адамнан оққан кезде жақсылығың өзіме, жамандығың өзіңе деп айтамын. Кез келген кезде, қандай кезде менің жақсылығым сізге бөлінсін, жамандығым өзіме қалсын, жамандығымды сіздерге бермей ақ қояйын. Сіздер сауатты, көздеріңіз ашық, оққан тоққан мықты адамсыздар, сондықтан ол нәрсеге мен дұрыс қарайды деп ойлаймын. Бұл менде күнделікті шын жүрек жарды, өзімнің қазіргі үкіметтегі, осы қазіргі әлемдегі жағдайға байланысты тілейтін қазақ әйелінің жан жүрегінен шыққан тілек деп қарасаңыздар болады. Сіздер де өздеріңіз қолдарыңызбен қазынаны қойғаннан кейін, мен эфирді бітіргеннен кейін прям қолдарыңызды жайыңыздар да өзіңіздің ішіңіздегі тілегіңізді Алла Тағалаға айтыңыздар. Прям жан жүрегіңізбен жылап тұрып айтыңыз, сұрап тұрып айтыңыз. Осы таңға оянып кәдімгідей аскеза жасап жатсыздар ғой, кәдімгідей сауап жасап жатсыздар денсаулығыңызға, өзіңізге оянып, жаңағыдай мен айттым ғой, 21 күннен кейін ояну оңай болады. Қазір кішкене ми жаңағыдай кедергілерге сопротивлениелер болады, қандай да бір шайтан сыбырлайды, ой немене таңғы сағат 7-те оянып алып сен бірдеңке деген секілді. 21 күннен кейін адамда өзінде бір басталады процесс, полностью на клеточном уровне өзгеріп бастайсыздар. Егер осы бүгінгі тапсырмалардың бәрін жасап орындап жүрсеңіздер, бұның бәрі сіздерге керемет нәрсе болады. Бүгін мен енді ғажап дәптердегі тапсырмаларды айттым, енді тағы бір тапсырма айта қояйын. Бағана мен сіздерге айтқан болатынмын, жаңағындай енелеріңізбен қарым-қатынастарды жақсартыңыздар деп, айналадағы өзіңізбен бірге тұратын адамдар. Егер ол сіздің күйеуіңіз болса, күйеуіңізбен, енеңіз болса, енеңізбен, кімді бүгін жүрегіңіз қаламай тұр, кімге сіздің раздражение дейді орысша айтқан кезде қатты қиналып тұрсыз, сол адамның күнделікті 7 жақсы қасиетін жазып үйреніңіздер. Мен сіздерге әрдайым дәптерлеріңізді алыңыздар, қойын дәптермен бірге жүріңіздер, өздеріңіздің бір күнделіктеріңіз болу керек деп айтып жүретін болатын. Сондықтан адам өзінің жетістігін жақсы көреді, әрдайым есінде сақтайды, бірақ айналадағы адамдардың 7 жақсы қасиетін жазып бастаңыз. Бүгіннен бастап ең қатты өзіңізге раздражаться ететін адамның, мысалы сіздің ол енеңіз болсын, заловкаңыз болсын, келініңіз болсын, күйеуіңіз болсын, коллегаңыз болсын, сол адамның күнде таңертең бағанағы ғажап дәптердің бір шетіне, мысалы менің енемнің мынандай жақсы қасиеті бар, ол адам мынандай, кәдімгідей күнделікті жек көріп тұрсаңыз да, ұнатпай тұрсаңыз да, жақсы қасиеті жоқ болса да, прям любой көшедегі бомж алқаш дегенді алып бетін тырнап ар жағын шұқсаң, оның жақсы қасиеті шығатын болады. Енді келіндер айтып жатады, жоқ менің енем вообще атып кеткен, сорақы, өйтіп кеткен, бүйтіп кеткен, жоқ, міндетті түрде оның ішінен бір 7 қасиет табылады. Күнделікті қосып отырыңыз, күнделікті 7 қасиетті прям қай жақтан табасыз, тауып прям сол кісінің күйеуді де солай жасауға болады. Кәдімгі сіздің әр адамда әртүрлі ғой, сондай. Ал енді қымбатты оқырмандарым, тағы бір өзіміздің мықты жаңағы жатырды тазалау техникасын айтып жіберейін. Бұл жерде адамдарға жасамаңыздар, жаңағындай тек мидағы сексуальный контактта болған адамдарды жасаңыздар. Себебі мен кеше қарасам, уже елдер неше түрлі адамдармен жұмыс істетіп кетті. Кәдімгідей өзіңіздің жатырда болған адамдармен жасаңыздар, иә. Ал вдох, шығарамыз ауаны, жатырымызды ұстаймыз, ауаны жұтамыз, тастаймыз. Тағы да ауаны жұтамыз, ауаны шығарамыз, жібереміз энергияны, ауаны жұтамыз, шығарамыз. Тағы да ауаны мұрынмен тартамыз, бүкіл негатив энергияны іштен төмен қарай жібереміз, мына жерге жинаймыз, тағы да сорамыз ауаны, тастаймыз. Бүкіл жаңағы өміріңіздегі сізге қиындық әкелген жаман энергияның бәрін осылай ауадан төмен қарай шығарып тастаймыз. Ал таңғы тілек, я Алла Тағалам, елімізді аман, жұртымызды тыныш қыла көр, жасымызды ұзақ, балаларымызды аман қыла көр, балаларымызды ғұмырлы, өмірлі, өнерлі қыла көр, ақылды, парасатты, үш тілде таза сөйлейтін мықты кемеңгер балалар мен ұл қыздар қыла көр, елінің данасы, елінің өнерлі талантты адамдары қыла көр. Я Аллам, жан жарымыздың жүрегіне имандылық құйып, бізге деген махаббатын, сүйіспеншілігін арттыра көр, оның жүрегіне
халқына деген, отбасына деген сүйіспеншілікті, махаббатты ұя көр. Бойынан жалқаулықты алып тастап, еңбекқорлықты ұя көр. Я Аллам, түсінушілікті арамызға жақсы қасиеттерді ұя көр. Өзіміздің де бойымыздағы бүкіл жамандықты, негативті, ауруды барлығын алып тастай көр. Я Алла Тағалам. Ол сұрағандарға ұл бере көр, қыз сұрағандарға қыз бере көр. Үй сұрағандарды үйлі күйлі қыла көр. Я Аллам, азаматтарымызды абыройлы, қалталарын ақшалы, еңбектерін, қызметтерін бере көр. Аллам, атақ абыройыңнан ажырата көрме. Жақсылығыңды бере көр, өмірімізге тек бақыт пен береке бере көр. Дастарханымызды тоқ, көңілімізді көп, көйлегімізді көп қыла көр. Я Аллам, ата-аналарымызды аман есен, денсаулықтарын мықты, өмірлерін ұзақ қыла көр. Я Аллам, істеп жатқан кәсібімізді нәсіпті қыла көр. Клиенттарыңыз көп болсын, ақшаларыңыз көп болсын, өсе беріңіздер, өне беріңіздер. Я Аллам, мына елімізді аман, жұртымызды тыныш қыла көр. Елімізге бейбіт өмір бере көр, аспанымызды ашық қыла көр. Ел басқарған азаматтардың жүректеріне имандылық құйып, халқына деген сүйіспеншілік, махаббат құя көр. Ел басқаратын мықты азаматтарды алып бара көр, елдің басшылығына, билікке. Адал сүт емген, тәуелсіздікте туған, мықты қазақтың батырларын, халқым деп жүрегі соққан, иманды, адамгершілігі мол қазақтың батыр жігіттерін, қазақы жігіттерін билікке апара көр. Халықты сүйетін жігіттерді билікке апарып, бізді басқарта көр. Бізге жақсы лидер бере көр. Көшбасшы бізді басқаратын, бізді таза, жақсы, мықты өмірге басқаратын, мықты азаматтар бере көр. Әу, Аллаху Акбар. Өмір ғажап, қыздар. Ал енді аффирмациямызды айтайық. Мен бармын. Мен баймын. Мен бақыттымын. Менде бәрі бар. Мен сүйкімді келіншек, сүйікті әйелмін. Ғажап отбасының бақытты анасымын. Келген жерім керемет, жүрген жерім тамаша. Өмірімде бары бір Алланың қолдауымен болып жатыр. Алла мені барлық жағдайымды жасап қойған. Өмірім ғажап, армандардың барлығы орындалады. Әсіресе менікі. Балаларым бақытты, күйеуім жақытты. Өмірімде тек жақсылықтар болып жатыр. Все хорошо, будет еще лучше. Я двигаюсь от одного прекрасного события к другому. В моей жизни все хорошо. Я успешна навсегда. Жизнь прекрасна. Қандай бір тағда. Все мои дела идут все лучше и лучше. Я становлюсь все краше и краше, все богаче и богаче. Талғат любит только меня. Қандай тағда. Аллам менің барлық тілегімді, барлық ниетімді орындап қойған. Орындайды да. Барлық жақсылықтар тек Алладан. Ал аман болыңыздар, бар болыңыздар осындай керемет энергиямен. Уау, деп өмір сүріңіздер. Өмір ғажап, қыздар.